Осы референдум тақырыбын сарапшымен талқыласақ, ол бізбен қазір тікелей байланысқа зум арқылы шықты. Жақсыбек Мырза, қайырлы кеш. Кеш жарық. Бір сағат бұрын ғана дауыс беру аяқталды. Осы референдумның қоғам үшін маңыздылығына тоқталсаңыз. Иә, бүгін жалпы қазақстандықтар үшін маңызды күн. Біз бір жыл бұрын осы АЭС мәселесін салуға қатысты Қазақстанда жұмыстары жүргізілді. Жалпы барлық Қазақстандағы өңірлерде осы АЭС мәселесіне қатысты сарапшылардың жаңа талқылауы болды, ашық талқылаулар жүрген білеміз. Көптеген пікірлер айтылды. Жалпы осы АЭС-тің Қазақстанға тигізетін пайдасы, оның жалпы қауіпсіздік мәселесі, экономикалық пайдасы жағынан көптеген мынау мамандар тарапынан пікірлер айтылған. Естілмей кетті. Одан кейінгі мынау бүгінгі жалпы референдум белсенді өтті, өте жастар көп. Жалпы референдум, бүгінгі референдум ол белсенді өтті. Көріп отырғанымыздай, мынау 12 миллионнан астам дауыс беретін адамдардың осы 61%, 7 миллион 200-ге жуығы өзінің таңдауын жасады қазіргі уақытта. Бұл жерде айта кетерлік нәрсе, ол енді қарсы жақтарда бар, жақтаушы жақтарда бар, 1-2% айырмашылықта болуы мүмкін, немесе үлкен айырмашылықта болуы мүмкін, бірақ мен көпшіліктің жалпы пікірі, көпшіліктің таңдауы ол ескерілуі керек. Және алдағы шешімдер, саяси шешімдер маңызды. Сол осы референдумның қорытындысына сәйкес іске асады деп ойлаймын өз басым. Жалпы ал осындай маңызды шешімді халықпен бірге қабылдау демократияны айқын көрінісі деуге болады ма? Әрине, иә, әрине, бұл демократиялық осы құндылықтарды дамытуда еліміздегі соңғы, мынау білеміз, иә, алдында конституцияға өзгертуге байланысты референдум болды. Халық өте белсенді. Жалпы елде болып жатқан, жалпы еліміздің болашағына қатысты үлкен маңызды шешімдерде, саяси шешімдерде халық әрқашанда белсенділік танытып отыр. Және бұл халыққа бір жағынан үлкен мүмкіндік өзінің мынау пікірін, өзінің жаңағы дауысын жеткізуге бағытталған. Бұл жерде енді айта кетерлік нәрсе, біздегі қазіргі мынау саяси мәдениет, саяси механизмдер осындай референдум арқылы жақсы жүріп жатыр. Өзінің бір дәстүрлі бағытын, жалғасын табатынына мен сенімдімін жалпы. Жақсыбек Мырза, сұхбатыңызға рахмет. Жаңалықтарымызға жалғастырамыз.